Assalamu alaikum, ardaқты ағайындар. Міне бүгін Қожамжар бабамыздың ұрпақтары барлығымыздың басымызды жиып, үлкен іс-шара Құдайы ас өткізіп жатыр. Жасаған астарың қабыл болсын, Қожамжар бабамыздың ұрпақтары. Қожамжар бабамыздың ұрпақтары, мынау жастарымыз, Құда қаласа бір Алла Тағалам қолдап, Алла Тағалам ақыл-ой, парасат, сана сезім беріп, көркем мінез беріп, мықты ілім, ғылым беріп, дүниеге белгілі, тек қана Қазақстанға емес, дүниеге белгілі бір ғалымдар шығатын, Құда қаласа елді басқаратын, Қазақстанның жерін қорғайтын, Қазақстанның елін қорғайтын, Қазақстанды басқаратын азаматтар мен азаматшалар өсіп шыға берсін. Айналайын Қожамжар бабамыздың ұрпақтары. Мынау осы бүгінгі іс-шараға асқа жұмсаған қаражаттарыңызды Алла Тағалам 10 есе қайтаруды сіздерге нәсіп етсін. Ал енді ағайындар, мен барлықтарыңызды да көріп, мына жамбылдық ағайындарды көріп, өте бір қуанышта қуанып тұрмын. Ағайындарды көріп, сіздердің аман-есендіктеріңізді көріп, Құда қаласа. Ал енді құрметті ағайындар, қазақта атамызда бұлай бір әңгіме бар. Ұстары жоқ қылыштың өткірінен не пайда, бірлік жоқ туыстың көптігінен не пайда, үйіңе адам кірмесе сарайыңнан дворецкіңнен не пайда, бір араласып тұрмаса ағайыннан не пайда дейді. Сондықтан бағана кімді айтып кетті ғой жарылқаста, осыны 3 айда бір рет араласып тұрғанға ешнәрсе жетпейді деп ойлаймын. Енді көп адам айтады, тоқтатайық Құдайында, ол ақшаны басқаға жұмсайық дегендей. Бірақ мен соны қолдаймын. Осы 3 айда бір рет басымыз қосылып, ағайындар бір-бірімізді көріп тұрғанға не жетсін, ешнәрсе жетпейді ғой ағайындар. Ал енді құрметті ағайындар, мынау жаңада жарылқасының атында жақсы сөз айтып кетті. Осы жамбылдық ағайындықтармен, жанту жарылқамсыз ағайындарымызбенен, енді өзіміздің мынау шегір қапал бөгежілдеріміз өзіміздің осы оңтүстігімізде ғой, осылармен де танысып жүргеніміздің барлығының арқасы осы жарылқас. Жарылқасқа ешкім ақша беріп жатқан жоқ, ешкім қалтасында дүниесін салып, мына саған жол көріп, мына бензин пұл деп беріп жатқан жоқ. Бәрі өзі шапқылап, осы елдің жаны ағайындардың басы қосылып жүрсін, жаны ағайындардың басы бірігіп жүрсін деген сондай жігіттің біреуі. Жарылқасын, Құда қаласа Алла саған мықты денсаулық болсын, осындай үйлестіруші қабілетіменен жастардың арасында беделі зор болып жүре бер. Ал енді президентіміз енді бәріңізге де белгілі, Амалбек көкеміз сол Иісі Жаныс қауымдастығының президенті, сол Амалбек көкеміз. Ал енді ағайындар, рахмет барлықтарыңызға да, сіздерді көргенімді тағы да қайталап айтам, қуанып тұрмын, аман болыңыздар. Мынау балдарымызды оқытайық. Мынау егемендік алғанымызға мінекей 36 жыл болды. Қазақта айтады, 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан дейді. Енді 50 жылда жаңармаса Қазақстан қай уақытта жаңарамыз? Жаңару үшін, бүткіл дүниесінде алдық мемлекеттердің қатарына шығу үшін бізге білім керек. Сондықтан мына қариялар балдарымызды, немерелерімізді оқытайық. Үйде палау жеп алып, Құдайға келіп табақты ішіп алып, үйде қарнымыз сипап жата бермейік, солардың оқуын қадағалап, сол білмен ғана біз дүниесіндегі алдыңғы қатарлы мемлекеттерге шығамыз деген ойдамын. Бір анау Американ бір негр былай деп айтқан, дүниенің бұзылуы залым адамдардың залымдығынан емес, ақсақалдардың, қариялардың, жақсы адамдардың үндемеуінен дейді. Ақсақалдар шын айтқанда үндемейтін болдық қой. Өзіміздің Қазақстанда не бір келеңсіздік жағдайлар болып жатыр, бірақ ақсақалдар сонда үндемейміз. Ал енді жастарға егер біздер үндеп, біздер соған дауыс салып, бұл дұрыс емес деп пікірімізді айтатын болсақ, ойымызды айтатын болсақ, кейінгі ұрпағымызда сол бізге қарай өткір болып шығады. Ал жаңадай үндемей жүре беретін болсақ, осы
осы қазіргі жағдайменен Құдай қаласа Қазақстан тағы 100 жылдығында да осылай кете береміз. Сондықтан Қазақстанымыз өссін, өркендесін, егемендігін сақтап қалсын десе, айналайын қариялар, давайте атсалысып, жүрек үндемеген үйде бәледен құтылады дегенді қоюымыз керек. Ал рахмет барлықтарыңызға да, аман болыңыздар. Осы жерде тағы бір білім жөнінен айтып кетейін. Біздің Төле би бабамыздың жиені болған Шал-ақын деген. Сол Шал-ақын былай деген: білімнен асқан байлық жоқ, білімнен асқан байлық жоқ. Жастығында оқып жиып ал, тепкілесеңде кетпейді, өртесеңде күймейді, ұрылар оған тимейді, жатып ішер жалқауды білім бірақ сүймейді дейді. Сондықтан білімді болайықшы. Байлықпен шақа бара алмаймыз. Жемқорлары жеп қойып отыр ғой. Сондықтан білімменен Қазақстан бір төрге шығарайық. Рахмет.